Науқастың тез зарада сауығып кетуіне отбасылық дәрігер мен мейірбикелердің командалық жұмысы ықпалда салады. Алматыда өткен семинар-тренингте Литвадан келген дәрігер мамандар осылай деді. Олардың айтуынша, дәрігер атқаратын қызметтің бір бөлігін мейірбикеге беру арқылы медициналық көмек көрсету қызметінің деңгейін көтеруге болады. Мейірбике дәрігердің көмекшісі ғана емес, ол дәрігердің медбикелік күтім жасаудағы серіктесі болуы керек. Мамандардың айтуынша, осы уақытқа дейін медбике науқасқа емес, дәрігерге қызмет етіп келген. Мұндай жағдайда науқастың тез арада сауығып кетуі екіталай. Сол себепті де дәрігер атқаратын қызметтің бір бөлігін мейірбикеге беруді қолға алу қажет. Ол үшін қазіргі кезде жоғары білімді кәсіби медбикелерді дайындау үшін мемлекеттік оқу бағдарламалары да өзгертіліп жатыр. 2013 жылы медбикені дайындауда үлкен мемлекеттік стандарт, оқу стандарты шықты. Ол стандарт бойынша медбикелер жоғарғы білім алады. Сонда оны мамандығы медбике, бірақ медбике жоғарғы медициналық білімі бар медбике. Егер бұрын жоғарғы білім алу үшін медбике өзінің медбикелік кәсібін тастап, дәрігер ғана болатын. Мүмкіндік болатын. Бүгінгі күні ол сол медбикелік кәсібін жалғастыра отырып, жоғарғы білім алады және ғылыми жұмыс жасауға мүмкіндігі болады. Алматыда Литва елінің денсаулық сақтау мамандары жергілікті дәрігерлерге семинар-тренинг өткізді. Семинарда отбасылық дәрігері мен мейірбикелердің командалық жұмысын ұйымдастыру жүйесінің мәселелері қаралды. Денсаулық сақтау саласында халыққа медициналық көмек көрсету қызметінің деңгейін жоғарылату үшін литвалық дәрігерлер өз елінде осыдан 12 жыл бұрын арнайы жүйе енгізген. Говорили о командной работе. Біз бүгін мейірбикелерге дәрігерлер атқаратын қызметтің бір бөлігін беру жайын сөз еттік. Балтика жағалауының елінде бұл жүйе өз нәтижесін беріп келеді. Ең бастысы дәрігердің жүктемесі азаяды. Емшарада тиімді жүргізіледі. Ал сіздерде жедел көмек шақырған адамның үйіне ертесіне міндетті түрде учаскелік дәрігер келіп, науқасты қарау міндеттелген екен. Бізде ондай жоқ. Балтика жағалауындағы елдерге енгізілген жүйемен дәрігер Айнұр Рысбекова етене танысып, былтыр ғана сонда тәжірибеден өткен. Оның айтуынша, елдегі мейірбикелер қазіргі кезде өз қызметіне тыс жұмыстармен де айналысады. Қазір таңда тек қана жазып бер, алып бер деген сияқты болатын болса, мұнда енді ол науқастың сырқатына жазылып кетуге мүмкіндік жасайды. Күтімі жайлы, емдеу шарасына да өзіндік үлесін қосады. Болашақта қызметі көбіне көп алдын алу шараларына көп көңіл бөледі. Вильнюс қаласындағы орталық ауруханадан Алматыға ат терлетіп келген мамандар ең алдымен қалада бастапқы медициналық санитарлық көмек беру нысандарының жұмысын қағазбастылықтан арылту қажеттігін айтты. Ол үшін денсаулық сақтау мекемелерінде ақпараттық технологияны енгізуді ұсынды. Ал бүгінде Балтика жағалауындағы елдердегі жүйені Алатау ауданындағы нөмірі 23-ші емхана өздеріне ендіріп жұмыс істеуді бастаған. Нәбира Алманова, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.